Қайырлы кеш, қадірменді көрермен, отырар телеарнасының тікелей эфирінде халық пен билік бағдарламасы бүгінгі жұмысын бастайды. Студияда менің әріптесім Шудин Саитов, және мен Жанерке Хумар, бізбен бірге болыңыз. Вечерний эфир телеканала «УТРАР» продолжает программа «Народ и власть». Уважаемые телезрители, как всегда, с вами вместе моя коллега Жанерке Хумар и я, Шудин Саидов. Здравствуйте. Қадірменді көрермен, студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Бізде бүгін қонақта Шымкент қаласының бас прокуроры Ғабит Мұханов келіп отыр. Қош келдіңіз. Сау болыңыздар. Уважаемые телезрители, как мы и анонсировали, сегодня у нас в гостях прокурор по городу Шымкент Ғабит Мұханов. Мы вас приветствуем, добро пожаловать. Спасибо. И хотелось бы еще отметить, что у нас такой сегодня немного особенный эфир, чтобы на все детально вопросы ваши были, вы получили ответы. У нас сегодня еще прокуроры всех пяти районов. Я. Ендеше таныс болыңыздар, біздің қаламыздағы бес ауданның прокуроры мен Қаратау ауданының прокуроры Досымхан Айтешев мырза, және де Еңбекші ауданының прокуроры Серік Әбдеев. Абай ауданының прокуроры Роман Беріков, Әл-Фараби ауданы прокурорының міндетін атқарушы Тимур Нүсіпов, және Тұран ауданы прокурорының міндетін атқарушы Дәулет Айтмұрзаев. Қош келдіңіздер. Да, я тоже представлю наших гостей. Сегодня у нас, еще раз напомню, дополнительно 5 прокуроров, районных прокуроров Шымкента. Это Досымхан Айтишев, прокурор Каратауского района. Далее Серік Әбдеев, Енбекшинский район. Роман Беріков, Абайский район. Тимур Нусупов, исполняющий обязанности прокурора Аль-Фарабийского района. Дәулет Айтмұрзаев, исполняющий обязанности района Туран. Я, құрметті көрермен, бүгін қаланың бас прокуроры және де бес ауданның прокурорларына қоятын сұрақтарыңыз болса, мархабат. 21-44-50 біздің тікелей байланыс телефон номеріміз. Хабарласыңыздар, қоңырау шалыңыздар. Сонымен бірге экранда көрсетілген WhatsApp номеріне хабарлама жасаңыз да болады. Қоңырау шалсаңыз да біз сіздерді міндетті түрде тыңдаймыз. Және де Open Шымкент парақшасында Instagram-да тікелей шығарымда отырмыз. Сұрақтарыңыз болса, комментарийға жазып қалдырыңыздар. 21-44-50. Номера телефонов вы видите на экране, уважаемые телезрители. Если у вас есть вопросы, пишите, звоните. Номера WhatsApp также мы опубликовали. А также мы вещаем сейчас на странице open.shymkent в Инстаграме. Там тоже можете писать свои сообщения. Сегодня прокуроры районов и главный прокурор Шымкента ответят на все ваши вопросы. Такое бывает очень редко. Тағыда қош келдіңіз. Біз сұхбатымызды бастайық. Ең алдымен осы былтырмен салыстырғанда, өткен жылмен салыстырғанда, биыл қаламыздағы қылмыс санының көрсеткіші қандай болды? Қандай жұмыс атқарып жатсыздар? Былтырғы жылмен биылғы жылды салыстыратын болсақ, жалпы қылмыстың жасалу саны 34%-ға төмендеді. Былтыр 5300-ден астам қылмыс тіркелген болса, 6 айда ол. Биыл 6 айда 3500-ден астам қылмыс тіркелді. Оның басым бөлігі алаяқтық, 43%. Одан кейін ұрлық, кейін нашақорлық, қалған қылмыстар төмендеу көрсеткіші өте көп. Енді азаматтардың құқықтық сауаттылығын асыру мақсатында профилактиканың нығаюының арқасында осы жетістіктер қол жеткізген шығармыз деп ойлаймын. Ол жалғыз прокурордың жұмысы емес, қала боп құқық қорғау саласының барлығын бірлесіп жасаған жұмысы. Оның үстінде бұл жерде сіздердің де үлестеріңіз бар. Себебі біз 2 жыл болды. Әр жұма сайын менің қызметкерлерім келіп осы жерде орынбасарымнан бастап аудан прокурорлар, басқарма бастар халыққа заң талаптарын түсіндіріп, олардың сұрақтарына тікелей жауап бергенде бір нәтижесі бар шығар, ол қылмысқа жол бермей, немесе қылмыстың құрбаны болмаған шығар деп ойлаймын. Рахмет. Бізге сұрақтар өте келіп жатыр. Бірден көрермендеріміздің сұрағына көшетін болсақ, Шымкент қаласы полиция департаменті жергілікті полиция қызметінің патрульдік полиция қызметінен 47 қызметкер жұмыстан босатылғанын антикор тарапынан қысым көрсетілді. Алайда Шымкент қалалық прокуратурасымен ешқандай шара көрілмей жатқан сыңайлы. 47 қызметкерлердің жанұясы бар, жұмыссыз қалдық. Антикорда Төлешов А тергеушісі қысым көрсетті. Осы жағдайды назарға алсаңыз екен депті. Бұл енді осыдан 1,5 жыл болған оқиға. Өздеріңізге барлықтарыңыз естеріңізде шығар.
антикоррупционная служба проводила комплексную проверку на системные нарушения, в том числе коррупционные действия органов патрульной полиции. И үлкен бір атышулы іс болды, ол іс бойынша жаңағы пара алып, өз бастықтарына пара берген 47 қызметкер өз кінәлерін толық мойындап, жаңағы қылмысқа көмектескен негізінде қылмыстық кодекстің талаптарына сәйкес жазадан босатылып, қылмыстық іс қысқартылған болатын. Енді оның бәріне баға берілген, енді 1.5 жыл өткеннен кейін біздің кінәміз жоқ, бізге қысым туғызды деген, енді олар біз сияқты погон таққан азаматтар, қызметте жүрген заңгерлер бәрі, енді 1.5 жыл өткен соң ол енді талаптар негізсіз деп ойлаймын. Егер де өздерінің жаңағы дәлелдемелерін жұмысқа қайтадан тұрғысы келсе, сот арқылы оларға заңды жолы бар, бірақ енді өзі кінәсін мойындап, ана жерде барлық іс-әрекет жасалсын, қиын болады деп ойлаймын. Басқа да жұмыстар бар ғой, полициядан бөлекте өте көп мамандықтар көп. Сол мамандықпен мен ол кісілерге басқа жұмыс жауып, қызмет жасау деп ұсынам негізінде. Өйткені енді ол жерде қиын болады бұл мәселені шешу, қарастыру. Түсінікті, өйткені адамдар өз кінәсін мойындап отыр. Толық мойындаған сол кезде, енді осыдан 1.5 жыл бұрын, барлықтарыңыз білетін шығарсыздар, бүткіл эфирге шығып, жаңағы бұқаралық ақпараттардың бәрінен өткен хабарда болғанбыз, қылмыстық іс нәтижесін аяқталып, соттың үкімі шығып, нүкте қойылғанына 1.5 жыл өтті. У нас есть телефонный звонок, давайте его примем. Сәлеметсіз, здравствуйте. Саламатсыз. Тыңдап отырмыз сізді, айта беріңіз. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Я в тот раз обращалась, то что Махамедов Мурза Кадыр Абдукадырович просил у меня деньги. Ну как бы я обращалась к вам. И это... Куда обращались? Я на телевидении обращалась, а как бы Махамедов Мурза Кадыр Абдукадырович... Это кто? Приходил этот полковник Алфарабийского района. Он просил у меня деньги, когда я продала дом на больном, я продала для ребенка. Так, подождите, стоп, секунду, подожди, вас как зовут? Меня Назира Пирназарова. А, все, спасибо большое, Назира ханым, я вам еще раз скажу, пожалуйста, с этим вопросом обращайтесь в суд. Мы ваше дело знаем, и ответчик, на кого вы писали заявление, тоже к нам обращался. Пожалуйста, это дело в суд. Мы несколько раз, и прокуроры Енбекшинского района, все прокуроры, которые у нас в студии бывали, на ваши вопросы ответили досконально. Спасибо большое. Мы продолжаем наш эфир. Я, жаңағы сұрақ бойынша жалғасы келіп жатыр, дәлелдеме құжаттарым бар, мен қайта сотқа жүгіне аламын ғой я депті. Қайсы бойынша жаңалық алдыңғы ғана айтқан жаңа 47 қызметкер әрине жұмысқа қайта өзін қайта восстановление сұрағы бойынша сотқа беруге құзырлы құқысы бар. Иә, қоңырау бар екен. Телефонный звонок, слушаем вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Сәлеметсіз бе? Сәл қатты. Құрметті көрермен, ең бірінші тыныш жерге барып қаттырақ сөйлейсіз ба? Біз сізді ести алмай жатырмыз. Менің жолдасым сыртқа шығам деп лап жамбастырғанда оны больницаға жеткіздім мен. Қаттырақ сөйлеңізші өтініш, ести алмай отырмыз. Шығамда бірінші клиникаға. Соны менің ақырында жолдасымды өлтіріп отырса, олар соққыға саған қолы көкпенде, оларды қарамай прокуратура. Қазір екінші прокурор, это, Роман деген. Қай ауданнан? Роман, Абай ауданы. Аха. Абай ауданы. Қылмыстық істі қысқартып отыр. Ертемен дәрі жүйес қоғайып қылмыстық дәріне салам. Ертем прокурорсын қарасай, басшысын қанда сұрамасын. Құрыштар. Аты жөніңізді айтсаңыз. Да, менің аты жөнім Мелдебаева болған. Мелдебаева. Бұл әкімде де болдым. И акт прокурора қабылдамас астанаға звондап 115-ке. Түсінікті. Жауабын тыңдаңыз. Иә, енді прокурордың жауабын тыңдасаңыз. Роман мырза, сізге келген сұрақ сияқты. Саламатсыздар ма?
Мелдебаева ол болған біз танимыз. Неше рет жауап берді. Оның арызын бойынша қанша рет тексердік. Барлық сұрақтарға барлық жауап бердік. Қосымша сұрақтар болса, тағы да тексереміз, жауап береміз. Қабылдауға дайынсыздар, ғой? Дайынбыз. Қай кезде баруға болады сізге кездесуге, мәселесін түсіндіріп айтуға бұл кісі? Республика даңғылы 6. 9-дан 6-ға дейін жұмыста боласыз ғой, иә? Е, сағат 9-дан бастап 6-ға дейін қабылдаймын. Түсінікті. Рахмет. Рахмет. Уважаемый телезритель, еще раз напомню, у нас в гостях прокурор города Шымкент Габит Хасымбекович Муханов, а также вместе с ним у нас прокуроры всех 5 районов. Если у вас есть вопросы, обращайтесь, пишите, звоните, мы обязательно на них ответим. Телефонный звонок. Да, вот Рамс, за Кайрл Кеш. Сәлеметсізбе. Тікелей эфирдесіз, айта беріңіз. Сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз, сізді сұрағыңызды қоя беріңіз. Саламатсыз ба, бала 47 бала бойынша звондадым Шымкент қалалық полиция департаментіне. Соны айтып өтейін дегенім прокурор мырзаға. Прокурор мырза, бізді тергеу тарапынан қысым көрсетілді. Барған кезінде либо жазып бересіздер айтқан нәрсені, тексті бір тексті көрсеттізді бізге. Бір тексті. Либо қамаймыз, екі ақ вариант, төлеш палмыз, либо қамаймыз. Либо жазып кете бер деген бізге. Біз оқта бөлім жетімге жинаған ақшаның бәрін санаған жоқ, көрген жоқ, шақырды. Бірақ қорқа алайды, өкімге қосқан жоқ ол нәрсені. Бөлім жетімге жинаған ақшаларымыз да бар. Бәрі ағамыз ешқандай пара берген емес бізді оған. Просто бізге қысым көрсету арқылы бізге жазыңызды да осы арызды. Бір-бірімізден көшіргенбіз. Оқта 82 адам болған, сонымен 47 адамды қалдырды. Жақсы. Фамилиясын маған қабылдауға жіберіңіз вторник күні. Вторник күні? Иә, өзіңіз хабарласқан WhatsApp нөміріне аты жөніңізді қалдырсаңыз екен, құрметті көрермен. Сейсенбі күні сізді қабылдауға дайын екенін айтып отыр студия қонағы. Қайырлы кеш. Сіз тікелей эфирдесіз. Алдыңғы көрерменіміз. Сізді тыңдады. Роман Беріков мырза сізге жауап берді сұрағыңызға. Кез келген уақытта қабылдауға дайын екендігін айтып отыр. Мәсе, телефонный звонок, сәлеметсіз, айта беріңіз. Телевизорды, телевизордың дауысын өшіріңізші, өтініш. Хорошо, мен алсақ кетейін, телевизор. Айта, сұрағыңызды қоя беріңіз. Қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Шымкент қаласы 10-ші микрорайон. Тұрғынымыз 26 домның төрайымы боламын. 2020 жылы біздің Донбасс есімі өңселеніне жасаймыз деп бір фирмалар келіп, қазып, ана сыртын, ішін, подвалының ішін бәрін істейміз деп, фундаменттердің бәрін бұзды да, содан бірінші, екінші подъезд істелінбей қалды. Бірақ ішіндегі салып тұрған сыртындағы аққостарымызды бәрі бұзып кетті. Тек 4-ші, 5-ші подъезд істейді деді, екімен бір суге қалып кетті бұзылғаны бұзылып, оны жауып та кеткен жоқ. Енді? Енді? Екі фирма айтпас аты жолында. Соны біз кейін ары-бері жүгіріп едік. Бүйірде генеральный подрядчик бір Сіз арыздандыңыз ба? Құрметті көрермен, мені тыңдаңызшы. Мені тыңдаңызшы, өтініш. Бізде өте көп сұрақ келіп жатыр, сұрақты қысқа нұсқа қойсаңыз екен. Сіз арыздандыңыз ба осы мәселе бойынша? Біздің кейін алам. Біздің кейін альфарабистіке ауыстырып. Сонымен арыздағанлар WhatsApp-пен жүріп. Жақсы. Рахмет, арызыңыз қаралмай жатыр ғой, иә? Жібергенбіз. Арызыңыз қаралмай жатыр ғой. Қаралған жоқ. Түсінікті, рахмет. Осы кісі енді арызының полицияға арыз түсірген, бірақ арызы қаралмай жатыр екен. Абай қай ауданға қарайды? 18-ші микрорайон. Әл-Фараби ауданына.
қарайды екен? Бұл жаңағы ол кісі звондап отыр ғой. 20-шы жылы, осыдан 3 жыл бұрын, подъездің, екі подъездін жасатты, қалғанын жасамай кетті деп. Енді заң бойынша құрылыс жасаған мекеме гарантийный обязательство деген болады ғой. Мүмкін жаңағы полицияға жаздық, іс қозғалмады деген, ол мүмкін гарантийный обязательствосы болған шығар. Бұл мәселені біз анықтайық. Мына жерде Әл-Фараби ауданының прокуроры отыр. Мен мына жаңағы үйдің адресін бересіздер. Жаңағы дамком деді ғой, аты жөні бар. Сол кісіні шақырып түсінігін алыңдар. Содан кейін қай жерде осы 20-шы жылдан бері қай мекемеге қандай арыз жазғанын көтеріңдер. Сосын кейін саралып қосымша жауап берейік. Вопрос пришел. Можно узнать срок ответа на заявление? Я писала вашему заму, но ответа еще нет. Здесь номер талона они написали. Еще сам номер заявления. Когда ждать, Дида? Я, наверное, передам, да, вашему помощнику? Там дата какая там стоит? Номер талона указан? Заявление подавала в апреле и в июне 23-го года, Дида. В июне 23-го года. Давайте я вот этот талон возьму и разберусь. Передам тогда. Да, передайте, я разберусь. Но вот сроки рассмотрения заявлений в законе прямо указано. Если не предусматривает дополнительной проверки, там в течение 15 дней, если необходимо в течение месяца рассматривать, дают ответ. В данном случае, я думаю, может какие-то недоразумения, чтобы ответ не дать, потому что у нас за это жестко наказывать, я сам лично этот вопрос контролирую. Но в данном случае я разберусь. Передайте нам, я разберусь, вам представлю ответ. Студия қонағын арнамызға жаңадан қосылған көрермендерге студия қонақтарын тағы да таныстырып өтейін. Бізде қонақта Шымкент қаласының бас прокуроры Қабит Мұхан отыр, және де 5 ауданының прокурорлары отыр. Егер де сұрақ қойғыларыңыз келсе, мархабат 21-44-50 тікелей байланыс телефон нөмеріміз. Инстаграмда пен Шымкент парақшасында тікелей шығарымда отырмыз. Комментарияға сұрағыңыз жазып қалдырыңыз. Итак, Габит Хасбекович, скажите, пожалуйста, вот одна из самых главных проблем, таких, с которой обращаются к нам жители, это мошенничество. Сколько, вот когда приходят представители прокуратуры, сколько самых невероятных историй бывает? Как у нас вообще идет борьба с именно мошенниками? И есть ли вообще результат? Так, вопрос мошенничества я вот говорил в начале, да, на казахском, что... Да. Из зарегистрированных больше 3500 преступлений, большинство, это у нас практически 40%, 1500 преступлений, это именно мошенничество. Вот у нас в городе Шымкенте есть несколько видов и способов мошенничества. Сейчас мир меняется, новые технологии внедряются, у нас есть преступления, которые совершаются новыми технологиями. Но старый метод тоже не изжито. Там, устрою на работу, там, получу кредит, который не будешь возвращать. Вот таких мошенничеств у нас остались, но плюс к этим мошенничествам прибавились современные методы мошенничества. Вот в части современных методов мошенничества, вот интернет-мошенничество, там, телефонные звонки, данные пробивают, звонят, там, накопительные деньги забирают. Этими видами мошенничества мы разработали хороший алгоритм, который внедрили в систему Министерства внутренних дел. Плюс к этому, так как у нас вот большое количество мошенничеств, мы разработали пилотный проект. И в этом пилотном проекте на сегодняшний день мы приобрели 4 новых программ, которые сразу определяют, откуда был звонок. Если раньше, чтобы определить звонок, нужно было там кучи отправлять поручений, потом ждать ответы, уже остывало время, накапливалось. Сейчас сразу можно определить звонок, это во-первых. Во-вторых, если деньги ушли переводом, по принципу одного окна, вне зависимости, какой банк направляем запрос, агентство финансового мониторинга, и там получаем уже, кто снимал эти деньги, эти сведения сразу получаем и быстро раскрываем.
На сегодняшний день мы вот раскрыли группы, базирующиеся в Турции, в Украине, в Кыргызстане. И путем экстрадиции мы работаем эту работу. Но в части вот этих старых методов, к сожалению, нам нужно менять менталитет населения. Мы все сразу ищем знакомых, там, кому-то сами хотят что-то дать, а потом уже, получается, становятся жертвами обмана. Если мы вот это прекратим, если население подтянется, у нас значительно снизится преступление. Касательно старых, вы имеете в виду, вот, например, давай я тебе попробую жилье получить. Да, я вам безвозвратный кредит, там, устроим на работу, вот таких очень много машин. У нас пришел вопрос, скажите, пожалуйста, вопрос, наверное, не совсем уровня прокурора, но все равно задам. Отправляю деньги через мобильное приложение Каспи, ну, да, и мне случайно, видимо, человек отправляет эти деньги, и когда начинает разбираться, тот человек заблокирован, у него арест стоит на счету. Говорит, обращался в сам банк, обращался в полицию, обращались даже в суд, но результата никакого нет. Какой могут дать совет прокуроры? Вот смотрите, вот, наверное, это тот случай, когда человек просит, например, вас направить деньги на карточку, например, вашей коллеги. Но вы друг друга не знаете. Да. Вы перечисляете деньги, потом я звоню, говорю, случайно отправил деньги, передайте эти деньги мне. И это один из способов мошенничества. А фактически я, например, вам продаю, я говорю, я вот продаю машину, вы смотрите ее машину, деньги отправляете, деньги забираю я, и человек без этого, машины, он при себе остался, но деньги ушли третьему. И третий, не зная, передал мошеннику. И получается, автоматически блокируется. То есть срабатывает вот эта система и блокируется. Такое тоже. В данном случае давайте мы разберемся, может, она является жертвой мошенничества, если заблокировали его счета. Потому что посторонние деньги, я же говорил, вот новая система, мы можем определим, кто получил эти деньги, может определить. Возможно. Возможно, это... Спасибо, у нас есть телефонный звонок. Здравствуйте, слушаем вас. Сәлеметсіз бе, тыңдап отырмысыз да? Уалейкум салам. Айта беріңіз, сұрағыңыз, қоя беріңіз. Прокурорға сұрақ қояйыншы дегенім. Қоя беріңіз. Мына мен екі жылдай болып бармаған жеріміз болмады. Айтиевке де кірдік, дамына да бәріне де кірдік. Мына маршрут мәселесі 20 маршрутты шешіп берсе қалай болады? Оны қадағалап отырған бәрі ешкім жоқ болды. Не болған сол маршрутпен? Нақты айтсаңыз. 20-шы маршрут. Не болған оған? Жүрмейді. Қалаған уақытта жүрсе жүреді, жүрмесе жүрмейді. Рахмет. 20-шы маршрут. 20-шы қай аудан? Аудан емес, это, наверное, уже вопрос управлению автомобильных дорог. Общественного транспорта. Ну, мы тоже передадим этот вопрос. У нас есть телефон. Нет, вопрос, маршрут 20 номер. Плохо ходит. Плохо не ходит. Ходит. Не нет, ходит. Мүлдем жүрмейді. Бармаған жеріміз жоқ, бірақ ешқандай нәтиже жоқ. Осыған көмекті саласыз ба деп жатыр. Ақпарат ретінде алайық. Біз өзіміздің әріптестерімізден ақпаратты берместен бұрын бір қарап шығып, сіздерге жауабын берейік. Тыңдап отырмыз сізді. Алло, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Айта беріңіз. Отырар телевидениесі ма, қазір прямой эфирде анау. Иә, сіз тікелей эфирде сөйлеп тұрсыз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Мен айтайын дегенім, осыдан 3 жыл бұрынғы мәселе қозғалған еді. Прокурор мен Аль-Фарабидің арасында жүрді, арызынан неше мәрте. Сол прокурордың өзінің ішіне қабылдауында кіріскен ба деп өтінішімде. Аль-Фараби ауданының прокурорына ма? Қала прокурорына? Жоқ, прокурор, қала прокурор. Аль-Фарабидің прокурорына да бәріне жазылған. Аль-Фарабидке де генералға да кірген 3 жылдан бері мәселеттік туралы. Қабылдауына кіргіңіз келеді ғой, иә? Иә, қабылдауына. Өтініш кіре алмай жүрді. Фамилиясын жазбаңыздар. Иә. Аты жөніңізді айтасыз ба бізге? Қалжанова. Қалжанова кім? Аль-Фараби. Аль-Фараби районы. Жоқ, фамилияңыз. Атыңыз. Патшахан. Патшахан. Қалжанова Патшахан ба? Иә, иә, да. Рахмет. Бейсенбі күні маған келсін, мен ескертіп айтам, тізімге қосып қабылдаймыз. Жақсы, бейсенбі күні сізді күтеді қала прокуроры, барсаңыз болады.
Кез, тоғыздан алтыға дейін ба? Сағат 10-нан бірге дейін. 10-нан түскі бірге дейін. 10-да келе берсін, 10-да. 10-да келсеңіз болады, дейді. Қазанда қала прокурорының қабылдауына бейсенбі күні сағат 10-да барасыз. Бейсенбі вторник қой, бейсенбі. Сейсенбі күні, бейсенбі емес. Сейсенбі күні. Сейсенбі. Түсіндіңіз ғой? Я көріп отыр ғой телевизорда. Сейсенбі күні ма? Сейсенбі күні, сейсенбі. Жоқ, вторник күні. Вторник, сейсенбі. Рахмет сізге де хабарласқаныңызға. Мы продолжаем наш эфир. Уважаемые телезрители, звоните, пишите. У нас сегодня в гостях прокурор третьего мегаполиса Хабит Касымбекович Муханов. Я Хабит Касымбекович, енді айтыңызшы, мынау соңғы кезде полициялардың рейд жүргізуімен, прокурорлардың қосылып бірге рейд жүргізуімен наркотик тасып жүрген, немесе машинасынан көлігінен ұсталған, қалтасынан шыққан сияқты жағдайлар жиі кездесіп жатыр, иә? Бұл салада жаңалық қандай? Өсу бар ма, әлде кемі бар ма? Бізде бүгінгі таңда осы нашақорлықпен байланысты қылмыстардың саны өкінішке қарай көбейіп отыр. Өздеріңізде белгілі жаңа бекер президентіміз ол мәселеге көңіл аударып отқан жоқ. Себебі жаңағы химиялық заттардан жасалған дәрі ретінде таблеткалар, мефедрондар, олар бір жағынан денсаулыққа өте зиян, бірақ арзан болғаннан кейін көбісі сол жолға түсіп қолданып отыр. Өкінішке орай жастар көп қолданып отыр. Жастардың арасында біздің жас 18 бен 25 жас аралығындағы азаматтар өкінішке орай сол сату жолындағы құрбандар болып отыр. Олар жаңағы кіреді интернетке, телефонға көрсетіледі, жұмыс ұсынамыз дейді. Жұмыс ұсынған кезде ол жаңағы мефедрондарды аласыңдарды, оны жаңағы ана жерлерге тығып-тығып қоясыңдар, сол үшін жаңағы жалақы төлейміз дейді. Әрине енді 18-ден асқан азамат оның қылмыс екенін біледі, бірақ біле тұра енді жұмыс ақша керек деген немен әр зарплатқа осындай ақша аламын дейді, соған барады. Содан алады да соның құрбаны болады, а ол өте ауыр қылмыс болғаннан кейін 10-15 жылға сотталады. Ойлаңызшы, 20 жасында сотталады, 15-35 жасында ол уже өмірінің бүткіл қызығы өткеннен кейін шығады. Сондықтан бүгінгі таңда заң күшейілді, бірақ жаңағы басты ұйымдастырушылар, олар басқа қалада, шетелде отырады, лабораторияларды заттарды алып келу қазір қиынға соқпайды. Әр мемлекеттен әр түрлі химикаттарды алады да қайнатып ана жерде таблетка ретінде жасайды, осы жерде тарады. Бізде екі лабораторияны әшкереледік бүгінгі таңда. 250 килограммнан астам синтетикалық заттарды тәркілеп жойдық. Ол дегеніміз, егер де бір грамы 2000 теңгеден есептесеңіз, ол қанша қаражат болып шығады. Ол қанша адамның өмірі құрбаны. Бүгінгі таңда біз ұсыныс енгізіп отырмыз. Мына күшейтілген заңға закладчик дейді ғой енді, шабарман барып қоятын. Солардың статусын бөлек белгілеп, мына жастарға кішкене профилактикалық мәселелерін қарастыру жөнінде. Әйтпесе ол жаңағы сатушымен бірге тең қылмыс болып саналып отырды. Өкінішке орай ол проблема бекер президент көтеріп отқан жоқ, өйткені өзінің халқының жаңағы жастай балалар сотталып отқан статистиканы көріп отыр, ол кісі алаңдап бүткіл халыққа, бүткіл қазақстандықтарға үндеу жасаған бекер емес. Сондықтан жалғыз құқық қорғау органы онымен күресе алмайды. Ол жерде біріншіден ата ана рөлі керек, мұғалімдердің рөлі керек, тәрбиелік мәнге көңіл бөлу керек, жеңіл ақшаның артына қуалай бермей адал жұмыс істеу, сондай тәрбиелік жұмыстарды күшейтуіміз керек деп ойлаймын. Оған тек қана құқық қорғау органға сілтеп салмай бәріміз жұмыла күресуіміз қажет. Жаңа бір сөзіңізді айттыңыз ғой, олардың басында адамдар
бұл қалада болмауы мүмкін, басқа елдерде болуы мүмкін деп. Ол бастамасында тұрған адамдардың ұсталатын кездері бола ма? Ұсталатын кездері қазіргі өзіңіз білесіз, заманауи жағдайда олар интернет жүйелерін қолдану арқылы. Бірақ бүгінгі таңда бұл мәселені үлкен жерлерде көтерілген бекер емес, болашақта оларды әшкерлейтін кезең келеді. Соған рет-ретімен құқық қорғау органдары ізімен қуалап, бүгінгі таңда жалпы құрылымын түсініп, сол құрылыммен күресу жұмыстарын жүргізіп отыр. Рахмет. Мына жерде телефонный звонок. Слушаем вас. Здравствуйте. Қайырлы кеш. Уалейкум салам. Айта беріңіз. Жақсы. 2006 жылдан бері 4 баласы да жердің кезегінде тұрған, бірақ жер алаумай келе жатыр дейді, бірақ үй салуға, басқа болуға жер табылады. Бұл қалай болып жатыр екен түсінбей отырмын дейді. Сұрағын кішкене түсінбедім, жер табылады деген. Менің білуімше... Үй салуға, ғимараттар салуға жер табылып жатыр, бірақ кезекте тұрған адамдарға жер табылмайды беруге дейді. Бұл енді негізгі сұрақ енді моратория тұрған мен білем. Жерді Алматы, Астана, Шымкент қалаларында кезекпен жер беруге моратория тұрғанын мен білем. Мен әріптестерім де біледі. Бірақ енді жаңағы аукцион арқылы бизнесқа жер сатылатын оны да білем, ол аукционға шығады. Сосында аукцион арқылы өтеді. Енді неге берілмейді деген сұрақ, енді ол қиын болып шыр, жауап беру маған. Бірақ әріптестеріме жеткізейін. Yeah. У нас есть телефонный звонок. Сәлеметсіз. Уберите, пожалуйста, громкость телевизора, выключите ее вообще и коротко задайте свой вопрос. Побыстрее, пожалуйста. Қойыңыз. Полиция қызметкері ана 47 инспектор бойынша сұрайын деген едім. Өзіңіз көргендей, пара ұсынып отырған 6 бала көргенсіз ғой. Сол 6 баланың ішінде 2 баласы жұмыстан қалып кетеді да, қалған 4 қызметкер жұмыстан алынады. Сонда әлгі қалай прокурорымыз өзіңіз түсіре аласыз ба осыны? Жаңа мен бұл сұраққа айттым. Маған қабылдауға келсін. Сол жерде бір жарым жыл бұрын өткен істі көтеріп зерделік. Қазір енді мен осынша оған екеуін қалдырды деген енді ол полицияның ішкі несін зерделеп көрейік, бәріне жауап береміз. Ешқандай ол жерде жасыратын дүние жоқ. У нас есть телефонный звонок. Слушаем вас. Сәлеметсіз. Тыңдап отырмыз сізді. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Слушаем. Спасибо. Сейчас прокурор ответит на... Плели так сильно, что вышли даже соседи. Я вызвала, позвонила в 102. Пришел участковый первый раз. Пришел участковый второй раз, когда залили. Отошла. Даже стены отошли, обои. Даже в зал текла вода. Понятно. Понятно. Уважаемая Валентина Георгиевна, сейчас слушайте ответ на ваш вопрос. Ну, она спрашивает, почему 102 не отвечает, да? Да, но потом она говорит, что участковый все-таки пришел. Я чуть...
Не понял. Если этот 102 не отвечает, мы можем отсюда набрать, проверить, работает эта система или нет. Да, да. Давайте 102 наберем. Я говорю о том, что участковый не составляет акта, фотографирует, и после того, как я звоню 102 два дня и говорю, где участковый, где акт о том, что Костя мучится, и мне 102 сразу же ложит трубку. Скажите, товарищ прокурор, вы почему крышуете полицейских? Все, сейчас слушайте ответ, Валентина Георгиевна, и полицейские, и прокуроры, и все чиновники, как вам, наверное, никому домой не ходили и не помогали. Ответ. У нее вопрос, почему 102 бросает трубку или... Да, они составляют акт на тех, кто живет на ней. Так, давайте я вам сейчас вкратце расскажу. Вы, наверное, не в курсе. Валентина Георгиевна – наша постоянная телезрительница. И когда бывают прокуроры у нас в гостях, ее внимание очень сильно привлекают надзорные органы. Она жалуется на жителей сверху. Она говорит, что там живут дамы, занимающиеся древнейшей профессией. И вот она все время жалуется. Прокуроры, заместители, руководители управлений – сами прокуроры разных районов тоже туда ходили, но, к сожалению, к счастью, никого там из представителей этих профессий не нашли. Там живет семья. Ну, Валентина Георгиевна вот как-то настойчива в этом плане и говорит, что теперь они ее топят. Вот. Ситуация такая. Сейчас она говорит, что 102 не берут, но я не знаю. Нет, если 102 не берет, мы можем просто позвонить, проверить. Не берет или берет? Если не берет, мы будем разбираться. Вот давайте звоним. Сейчас а в части вот, квартиры, какой район она, в каком районе живет? Абайский. Абайский район? Абайский. Жангельдина. Да, уже мой прокурор. Уже Туранский. Саламатцы, здравствуйте. Да, слушаю. Это полиция, да? Да, полиция. Вы сейчас в прямом эфире, это программа «Народ и власть», телекомпания «УТРАР». Просто люди звонят, жалуются, что трубки в 102 не берут, но мы сейчас убедились. У нас сейчас в гостях прокурор города Шымкент Габит Касымбекович Муханов. Вот. Как вам можно обращаться? Что вам сейчас, полиция нужна? Нет, мы хотим просто удостовериться, что 102 трубку берут. Вот. Это полиция, да? Да, да. Все, спасибо вам большое, удачи. Рахмет. Құрметті көрермендер, сұрақтарыңыз болса, Open Шымкент парақшасында тікелей шығарылымда отырмыз. Хабарласыңыздар, комментарияға жазып қалдырыңыздар. Бізге келіп жатқан сұрақ, аудан әкімдері сияқты аудан прокурорлары халықпен кездесу ұйымдастырып тұруға бола ма екен депті. Әрине, халықпен кездестіру ұйымдастыруға болады. Бүгін қала әкімінің қабылдауында мен қала әкімімен бірге сол жерде таңертеңнен сағат 4-ке дейін қабылдауда бірге отырдым. Менің аудан прокурорларым тікелей тапсырма бар. Мекен жерлердің бәрін аралап, профилактикалық жұмыс жүргізу мақсатында, қылмыстылықтың алдын алу мақсатында әр өңірге шығып, халқымен кездесіп, қандай проблемалар бар, қандай нелер құқық қорғау саласында деген ұсыныстар бар, жинақтау деген. Бұл қай мекенжайда тұратынын айтса, ол сол мекенжайдың прокуроры сол мекенжаймен барып кездесуге әрқашан дайын. У нас есть телефонный звонок, слушаем вас, здравствуйте. Саламатсыз. Сәлеметсіз. Мен Жангелдина көшесінде 22-ші адамда. Мен дам көмедім жаным. Менде мынандай проблема. Менде жаңағы 43-ші квартирдің үстінде үйлер затап білмейді. Солар енді қанша жөнді десек тұрды, астыңғы үйдіңіз бәрін су алып атырды, еш жөнді деп айтым. Участковый қайтса, ол өздеріне бір әтелғындар дейді, әкім қайтты дейді, әкім айтса, ол неге. Участковый қайтындар, өу, үш нәрсе көмік түсі атырды. Әнердегі адамдар енді жылап атырды, төбесінен жандағы үйлердің жоғы абаулары түсі атырды. Соған қалай көмік түсі атырды. Бұл сұраққа мен жауап берейін. Жаңағы енді көршісі астына су аққан жағдайда квартирасының иесі өзін акт түзет.
қай жері жасалды, сүретке түсіреді. Сосын кейін болжамдап өзінің шығынын есептейді, сол құжаттарын сотқа береді, сол көршісінен сол қаражатты өндіру туралы талап арыз береді. Талап арыз негізінде сот шешім шығарады, ол мәселені шешеді. Ол бүткіл мемлекеттерде ол сондай азаматтық қарым-қатынас. Ол жерде участковый барғанмен оған жаса деп міндеттей алмайды, әкім барғанмен оған жаса деп міндеттей алмайды, тек қана соттың шешімімен міндеттейді. Дамком болса, ол үйде кім тұратын справкасын береді иесіне, сол иесі сол справкаға жүгіне отырып, сол адамға жауапқа сот арқылы шығынын өндіруге талап арыз беру керек. Егер де заң талаптарын біле алмайым, талап арыз жаза алмайым деген жағдай болып жатса, білуімше юстиция, әділет басқармасы, әділет департаментінде мемлекет тарапынан азаматтардың сауаттылығын көтеру мақсатында тегін заңгерлермен көмектесу деген бір жобасы бар болатын. Енді былтыр істеп тұрған, биыл енді есімде жоқ, сол жерден тегін консультация алып, талап арыз жасау жобасын үйренуге болады. Рахмет. Тыңдап отырмыз сізді. Сәлеметсіз бе? У нас есть телефонный звонок. Здравствуйте. Қайырлы кеш, айта беріңіз сұрағыңызды. Саламатсыздар, саламатсыз. Сәлеметсіз бе? Мен мына мен звондап тұрған едім. Ана бір ретте енді бәріміз бүкіл елге енді айтылдым, атымның дамын қамады, түрмеге ұстап жатыр деп айтты. Оны мен нақтылайын дегенем, енді халық білгісі деп отырып, өткені біз теледидардан көріп отырмыз, оқып отырмыз, бір нақты ақпарат жоқ ол жайлы. Неге кетті ол кісі? Не үшін ұстады? Және де менде екінші сұрақ бар еді. Тоже осы неге қатысты. Коррупция неден көбейіп жатыр бізде елде? Неден осындай әрекеттер келіп жатыр? Басшыларымыз неге үстіп коррупцияда ұсталып, бәрі жетісіп, қамалып жатыр? Осы менің сұрағым. Бірақ бірінші очередь не үшін біздің заңды ұстап алған едім Исақов Мырзан. Рахмет. Рахмет сұрағыңызға. Түсіндіңіз ғой. Так. Исақов бойынша барлықтарыңызға белгілі, соттың шешімі шықпай адамды қылмыскер деп айтуға болмайды. Себебі сот қана белгілейді. Бұны жазасын тағайындайды, сол кезден бастап адам қылмыскер болып белгіленеді. Ал енді Исақов бойынша ақпараттық жүйелерге шықты, осылай Исақов ұсталды, үйтті-бүтті. Сол кезде Ұлттық қауіпсіздік департаменті ресми ақпарат берген. Сол ресми ақпарат бойынша Исақов сол Ұлттық қауіпсіздік департаментінің қызметкерлеріне өзі пара беру мәселесі бойынша ұсталды деп. Ал енді тергеу аяқталып, соттың үкімі шықпағанша Исақов қылмыскер деп айтқанымыз ол өте қате болды. Ал енді неге коррупция көп дейді, статистикаға қараған кезде, жаңа мен айттым басында, бізде Шымкентте барлық жалпы қылмыстар төмендеді, оның ішінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы қылмыста төмендеген көрсеткіш бар. Сондықтан мына сыбайлас жемқорлық көбейіп кетті, өсіп кетті деген ол кішкене жалған ақпарат деп айтуға болады. Уважаемые телезрители, напоминаю, времени у нас остается очень мало. Если у вас есть конкретные вопросы, просьба выключить громкость телевизора и конкретно задавать свой вопрос. У нас в гостях Хабит Хасымбекович Муханов и прокуроры всех пяти районов Шымкента. Один из таких вопросов, буквально сегодня к нам тоже обратились ребята, которые отбывали наказание в колонии поселения. Вот. И они говорят, что их права там ущемляют. Скажите, пожалуйста, вот, ну, это вам на заметку, чтобы там, может, скажете им, я не знаю. Но они отказались называть свои имена. Вопрос, как у нас ситуация в колониях? Так, в целом вот ситуация по учреждениям, так, в том числе и
находящийся, не связанный с лишением, вот, под пробацией. Да, вы сами знаете, что не только в Чимкенте, но и по республике проблема есть совершение повторных преступлений ранее, лицами ранее совершавших преступления. К сожалению, даже вот вы же видите звонок, сотрудник полиции, наверное, не может найти другую работу, поэтому звонит через полтора года и спрашивает, как ему восстановиться. Такая же проблема и с лицами, которые отбывают наказание и находятся на правосудном контроле. Чтобы как-то изменить ситуацию, мы внедрили проект. Согласно проект называется «Ресоциализация», то есть должны готовить людей после освобождения к обычной жизни, выработать привычки, например. Для этого там, в рамках проекта мы организовываем занятия, специальность, занятия спортом и так далее. То есть человек, отбывающий наказание, последний год стадии отбывания, мы его готовим совместно с ДУИС, естественно, через них мы готовим их к освобождению, к нормальной жизни, чтобы он вышел, нашел работу и привык к этой жизни. А те, которые не связаны с лишением свободы, через акимат мы выбили квоту. Там есть квота трудоустройства, управление занятости и социальности, есть специальная графа, и такие категории лицам с отдельной категорией трудоустройства. Угу. И чтобы вот этот исключить вот этот коррупциогенную связь, мы даже купили за счет бюджета биометрические аппараты, чтобы на отметку человек пришел, просто биометрию сделал и ушел, а не так вот. Искал, отмечался, вот ходил за сотрудником. Ну вот помните, трагедия была в Сарахашском районе. Угу. Тоже человек отбыл наказание и вернулся, ну и вот такое вот произошло. Скажите, у нас после этого случая, я не знаю, или может до, как-то проверяют людей, которые уже хотя бы на период 2-3 года отбыли наказание и находятся в городе? За ними ведется какое-то наблюдение? Ежемесячно они проверяются. То есть есть даже если не на пробации? Даже не на пробации, после отбытия наказания определенный период они находятся под контролем, под учетом. Но после вот этих трагических событий, естественно, по республике, в том числе и в Шымкенте, мы усилили это направление. То есть начали проводить ревизию, начиная с момента создания города Шымкент, данной категории лиц, где проживает, кто куда переезжает, даже вот эти моменты. Если переехал в Туркестанскую область, мы информируем Туркестанскую область, что такие лица переехали к вам в область. Ну, и не исключено, мы находимся на юге, и, к сожалению, юг – это как… Чаще всего у нас бытовое насилие очень распространено. И также в отношении, не именно в Шымкенте, но вообще в отношении несовершеннолетних. Как у нас вообще ситуация сейчас? По вопросу бытового насилия тоже президент обращает внимание. Еще какое, прошло, да? Сколько изменений. Вот недавние изменения в административный кодекс тоже произошли. И наоборот, даже раньше, если ждали заявление для привлечения, там жена, если не напишет заявление, мужа не могли привлекать к бытовому насилию, то сейчас не требуется заявление жены, достаточно вот эта информация соседей, если оно подтверждается, уже можно привлекать к ответственности. А полицейские могут закрыть это дело без разрешения прокуратуры? Это полицейские, как понять? Ну, к примеру, есть жену… Вот категория административная и категория уголовная. Категория административная, сотрудник полиции составляет протокол, и протокол отправляет в суд. Суд рассматривает, выносит решение. А если уголовный, то он собирает материал и согласовывает с прокурором в рамках трехзвенной модели. То есть он самостоятельно прекратить, закрыть не сможет. Вот, к примеру, смотрите, муж избил жену.
И приехали полицейские, его забрали. Ну, я не знаю, куда там забирали. Забрали, все. После того, как его забрали, могут ли после сильного избиения, там, после этого насилия, его отпустить? Раньше могли, потому сейчас что нет. Жена не пишет заявление. А сейчас он видит, определяет, если административный, ему не за что отпускать, он сразу составляет протокол и отправляет материал. Ар жазуын кажет. А раньше без заявления он не мог ничего. Он просит жену, жена говорит, ой, я не буду писать, мне с ним жить. И он, естественно, отпускает, что он же не будет его держать. А сейчас он просто составляет протокол и отправляет суд. Сұрақ келген екен, Еңбек ауданының прокуроры қай кезде халықты қабылдайды депті. Кестесін білуге бола ма? Жалпы осы сұраққа барлық аудан прокурорлары жауап беріп өтсе. Кешкі сағат 6-ға дейін қабылдаймыз. Халықты? Халықты кез келген уақытта, кез келген мәселелермен келуіне мүмкіндіктер бар. И хотелось бы еще спросить, чтобы немножко внести корректировку вот, части приема. Структуру города вы знаете. Структура города состоит из 5 районов. То есть каждый район территориальный принцип, по своему территориальному принципу решает все проблемы, возникающие в своем районе. И, естественно, для них, для прокуроров районов, определять день приема логически нет смысла. Поэтому они принимают каждый день на рабочем месте любого заявителя, кто придет. Такого нет, что нет, я не буду. Бывают моменты, когда он выезжает на совещание или там в суд, на выезд. В таком случае лицо, заменяющее его, принимает. В любом случае без ответа никого без не ответа оставят. Не останется. А в городской прокуратуре, естественно, у меня есть график. Я принимаю по записи, по графику. Но при этом мои заместители, мои начальники управления также каждый день выходят в этот центр приема. И в центре приема сидит дежурный сотрудник. Он принимает ежечасно. И если вопрос возникает к начальнику управления, запускает начальник управления. У нас осталось буквально несколько минут вот по поводу насилия в отношении несовершеннолетних. У нас ситуация стабильная в городе? Ну, сказать, что стабильное, успокаивать, это невозможно, потому что это очень вопрос, который получается внезапно. То есть планировать, приугадывать такое невозможно. В первую очередь, вот это зависит от воспитания детей и от присмотра детей. Иногда мы, родители, сами допускаем до этого. Если вот ребенка каждое время занять полезными делами, никакого без присмотра не оставлять, никакого преступления в отношении них быть не может. Потому что вот вы тоже в СМИ читали, наверное, в рамках профилактики мы в городе начали проверять досуг школьников в период каникула, то есть чем они занимаются во время каникул. И когда мы вот этот анализ начали проводить, бить колокола, подключили управление образования, чтобы с родителями работать, ну, посмотреть, где они во время каникул отдыхают там, или что делают. И в этот момент, когда мы вот эту работу проводили, в СМИ вышло вот это, в Алматинской области или там в Алмате, в бане детей там отправили в лагерь. То есть уже потом пошла реакция. То есть здесь как бы приугадать, что вот так нельзя. Это в первую очередь зависит от родителей. Ну, мы надеемся, что ситуация будет всегда стабильной и таких страшных событий. Но в целях, чтобы не реагировать постфакту, мы больше времени уделяем на профилактику. Профилактические мероприятия проводим, больше профилактических мероприятий. Сұрақ келген екен, егер кәмелет жасына толмаған бала наркотика қатысты болып ұсталатын болса, кәмелет жасқа толмағандығы ескеріліп, жазасына қандай да бір жеңілдік бола ма деп. Әрине, кәмелетке толмаған балаға қылмыстық жауапкершіліктің
несі белгіленген, қай жастан бастап қылмыстық жауапкершілікке тартылатын. Жаңа қылмыстылықтың түрлері бар, жаңа жеңіл түрде, орта түрде, ауыр, өте ауыр жазады. Сонда 14 жастан ғой дейді, аса ауыр, ауыр мен аса ауыр қылмысқа 14 жастан тартылады. Бірақ жаза тағайын дейтін кезде оның кәмелеттік жасқа толмағанда міндетті түрде ескерілді. Рахмет. Соңғы сұрақты оқи салайын сөзден. Прокурорлардың ғимаратында тегін заңгерлік кеңес беретін мамандар бар ма? Өкінішке орай прокурордың ғимаратында тегін жағы заңгерлік консультация беретін арнайы қызметкерлер жоқ, бірақ менің қызметкерлерімнің барлығы заң саласының қызметкерлері болсын, әрине тегін жағы консультация береді, кеңес береді. Келген арызданушыға міндетті түрде түсіндіріп, қай жерге бару керек, кей жерге кіре алмай жерген жеріне звандап, қабылдатқызып, сонда жұмыс жасайды. Габит Қасымбекович, в следующий раз, когда вы придете, мы сделаем не час, а два часа времени. Время уже подошло к концу, к сожалению. Вопросы значимые. Спасибо вам, что пришли, что ответили. Спасибо всем прокурорам, что пришли и ответили на вопросы. Ну, тем, кто не успел обратиться, я предлагаю, пусть вы соберете все вопросы, отправьте к нам. Мы на каждый ответим письменно, если при необходимости. Хотелось бы. Бір сағатты уақытта біз көп сұрақтарға жауап алдық. Үлгермеген сұрақтар болатын болса, біз хат арқылы міндетті түрде жолдаймыз. Сізге рахмет келгеніңіз үшін. Сөз соңында көрермендерге айтарыңыз болса, мархабат. Көрермендерге айтатын бар. Егер де біз осы Шымкент қаласының тұрғындары бәріміз бірігіп, қылмыстылықпен, құқық бұзушылықпен бірге күресетін болсақ, біздің қаламыз әрине өркендеуде, дамуда тезірек жолға түсетін күмәнсіз, сондықтан барлықтарыңызды бірігіп, атсалысып, жұмыс жасауға шақырамын. Рахмет сізге де. На самом деле, уважаемые телезрители, мы уже больше 2 лет выходим каждую пятницу в эфире программы «Народ и власть», и представители надзорного органа приходят в 20:00 и отвечают на ваши вопросы. Они порой уже приходят сюда как на работу, хотя на самом деле по закону они этого делать не обязаны, но все равно приходят. За это хотим поблагодарить ваших сотрудников. Они, несмотря на всякие события, приходят и даже во время таких сложных ситуаций отвечают на вопросы наших телезрителей. Вам спасибо большое за открытость. Нужно отметить, что с вашим приходом прокуратура стала доступнее. Это говорят наши телезрители. Некоторые считают, что это не так, но надеемся, что их мнение все-таки изменится. Рахмет. Спасибо. Рахмет, 2 жылдан астам уақыт бізбен тығыз жұмыс істегендеріңіз үшін сізге және аудан прокурорларына, жалпы прокурорларға алғысымызды білдіреміз. Әрмен қарай біздің жұмысымыз жалғасады деп сенім білдіреміз. Осындай бір-бірімізге алғыс айту ұнатады. Бүгінгі эфирді аяқтаймыз. Қадірменді көрермен, бізбен бірге болғаныңыз үшін рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Всего доброго, уважаемый телезритель. Завтра в 20:00 смотрите программу «Народ и власть».